Басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Үкімет 5-ші шілдеден бастап 14 күнге карантин жариялау туралы жоспарды ұсынды. Бұл мерзім ұзартылуы да мүмкін. Мұны мемлекет басшысы Твиттер парақшасында жариялады. Бүгін ведомствоаралық комиссияның отырысынан кейін денсаулық сақтау министрі түсініктеме береді. Елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 41065-ке жетті. Бұл індеттің белгілеріне қарамай есептегендегі жағдай. Өткен тәулікте 1604 науқас тіркелді. 550 адам емделіп шықты. Жалпы жазылғандар саны 13845. Қазақстанда 188 науқас коронавирустан қайтыс болды. Петропавл қаласында тағы бір провизорлық стационар жасақталды. Отбасылық аурухананың терапевті корпусында 200 төсек орын құрылды. Қазір оның тең жартысында орта және ауыр халдегі адамдар жатыр. Бәрінің де екі өкпесі қабынған. Бас дәрігердің айтуынша жансақтау бөлімінде бос емес. Науқастарға 30 маман көмек көрсетеді. Өңірдегі эпидемиологиялық жағдай күннен күнге ушығып барады. Соңғы тәулікте коронавирус жұқтырған 81 адам анықталды. Кеше бір тәулік болмай 78 адам ауырып түсті. Келу аралықтары 3-5 минут. Медициналық қызметкерлер қиын жағдайда жұмыс деп жатыр. Дәрі қорғаныш заттарын жетет деп айта алмаймын. Дене қызуының бір жоғарлап, бір түсуі стационарлық ем қабылдауға себеп емес. Отбасылық дәрігерлер осылай дейді. Халі орташа науқастар үй жағдайында емделе алады. Бірінші кезекте дұрыс тамақтанып, тынығу керек. Суды да жеткілікті көлемде ішуге қажет. Толығырақ келесі бейне материалда. Коронавирус инфекциясын диагностикалау және емдеу клиникалық аттамасына толықтырулар енгізілгені туралы кеше айттық. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары Людмила Бюрабекованың әлеметтік желдегі жазбасына сүйенсек, вирус жұқтырғанмен жай күйі қанағаттанарлық науқастар дәрігер жазып берген дәрі-дәрмекті амбулаторлық жағдайда қолданалады. Ал стационарлық ем қабылдаушылар Жапония мен көрші Ресейде кеңінен қолданылған фавипиравир дәрісін ала алады. Сондай ақ антиретровирустық ингавирин және тамифлю препараты да сатылымнан жойылып кеткен еді. Кеше денсаулық сақтау министрі хабарлағандай, ол дәрілер де аптаның аяғына дейін дәріханаларға жеткізіледі. 47 мың қаптама тамифлю және 70 мың қаптама ингавирин алды. Тағы да айта кетейін, бұл аталған препараттар коронавирусты емдеуге қолданылмайды. Дәрілер парагрип және жедел респираторлық инфекцияны емдеуге ғана арналған. Халықаралық емдеу тәжірибесі бойынша COVID-19-бен күресуге арналған тағы 4 медикамент қосылды. Еске сала кеткен жөн, бұған дейін вирус жұқтырғандарды лапинавир және ритонавирмен емдеп келген еді. Аталған екі препарат тек стационардағы ауыр науқастарға беріледі. Бұл дәрілер бактериалды пневмония расталған жағдайда дәрігер нұсқауымен қолданылады. Температура вообще может быть 35, даже да, градусов 35,5, а к вечеру она повышается. Может быть, даже... Дене қызуының тұрақсыздығына бола стационарлық ем қабылдауға асықпау керек. Өйткені стационарлық ем аламын деп жағдайын одан бетер нашарлатып алған пациенттер көп. Кез келген науқас денсаулық жағдайына кешенді баға беру керек. Егер де температураңыз бір түсіп, бір көтерілуі аптадан асып кетсе, онда дәрігерлерге қаралған жөн. Ал ауырмаудың жолын табу үшін жақсы тамақ тану керек. Құнарлы тағамдарға басымдық берген дұрыс. Уайымға салынбай, тынығып демалу қажет. MedSupport волонтерлері де дене қызуының уақытша көтерілуін басты симптомға жатқызбайды. Олардың айтуынша, өзін жайсыз сезінген әр емделуші бірінші кезекте суды жеткілікті көлемде ішу керек. Санаулы симптомдар дабыл қағуға себеп емес, өйткені одан да маңыздары кешенді ауру белгілері бар. Мәселен, сөйлеген кезде ентіксеңіз, тыныс алуыңыз қиындаса, жоғары температура түспесе және мұның барлығы 10 күн ішінде тоқтамаса, дәрігерге қараласыз. Осылайша пациенттің 3 тәулікте дене қызуы көтерілмесе, респираторлық симптомдар азайса, компьютерлік томография барысында өкпесі сау болса, науқас амбулаториялық емдеуге ауыстырылады. Артынша ем-дом үй жағдайында жалғасады. Хаттаманың 10-ші нұсқасы жуырда министрліктің ресми сайтында жарияланады. Мейірлан Алтынбек, Хабар 24, Елорда. Алматы облысында бір ғана жазғы сауықтыру лагері жұмыс істеп тұр. Ескелді аудандағы мекеме айналайын балалар үйіне тиесілі. Қазір онда жетім қалған 90-нан аса бала тынығып жатыр. Жалпы өңірде биыл 1200-ден аса лагер ашылу керек болатын. Оның 1000-ға жуығы мектеп жанында болса, 200-ден астамы палаталық, 30 шақтысы қала сыртында орналасқан.
Демалыс орындарында 382 мыңнан астам оқушыны тынықтырып, жаңа оқу жылына дайында жоспарланған екен. Алайда эпидемиологиялық жағдайға байланысты олардың ешқайсысы ашылған жоқ. Балалардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру онлайн форматта жүргізіліп жатыр. Білім және ғылым министрлігі тарапынан Қазақстан балалары жазғы демалысты қарсы алайық деген тұжырымдамаға сәйкес қашықтықтан және онлайн жүйесінде балалардың арасында әртүрлі байқаулар, интеллектуалды олимпиадалар, конкурстар, спорттық шаралар жүргізілді. Қарағандыдағы кәсіби аурулар институтының үш бірдей зертханасы жабылып қалды. Аталған ғылыми орталық ұзақ жылдар бойы қоршаған ортаның ластануы қоғам денсаулығына қалай әсер ететінін зерттеп келген болатын. Зертханаларды қысқартуға не себеп болды? Тілшіміз біліп қайтты. Осыдан бірнеше жыл бұрын институт ғалымдары өкпені шаң тозаңнан қорғайтын органикалық дәрілік зат ойлап тапқан болатын. Бұл шақтада еңбек ететін кеншілер үшін аса маңызды еді. Содан бергі 60 жыл ішінде мұндағы мамандар жүздеген ғылыми жаңалық ашты. Ал соңғы жылдары зерттеу жұмыстарын қаржыландыру Денсаулық сақтау министрлігінің ғылыми техникалық бағдарламасы бойынша жүзеге асып келеді. Бірақ өкінішке қарай биыл бірнеше бағыт бойынша ақша бөлінбей қалды. Нәтижесінде 4 зертхананың 3-еуін жабуға тура келген. Остался только лаборатория санитарных. Қазір тек санитарлық гигиеналық зерттеулерге талдау жүргізетін зертхана ғана жұмыс істеп тұр. Оның өзі шала жансар. Біздің ойымызша, қазір отандық ғылымды дамытуға лайықты көңіл бөлінбей отыр. Қоғам денсаулығын қорғау бағытында қаншама жылғы қалыптасқан жұмысымыз ешкімге керексіз болып қалды. Институт өткен жылы Қарағандыдағы медицина университетінің қарамағына берілген. Ондағы басшылар ғылыми зерттеу жұмыстарының көлемі едәуір қысқарғанын растап отыр. Қазір тек негізінен докторлық және магистрлық жұмыстар ғана қаржыландырылады. Дей тұрғанмен ірі кәсіпорындардан арагідік тапсырыстар түсіп тұрады екен. Демек сұраныс бар. Бірақ бұл қоғам денсаулығын сақтау бағытында жүйелі жұмыс жүргізуге жеткіліксіз, дейді мамандар. Международный опыт как делается? Халықаралық тәжірибе бойынша ғылыми жобаларды жүзеге асыру үшін университетке қазынадан тұрақты қаржы түсіп тұру керек. Бұл кемінде университет бюджетінің 30%-ын құрауы тиіс. Біз тек сонда ғана ұзақ мерзімді зерттеулер жүргізе аламыз. Бірақ әзірге Қазақстанда қаржыландырудың бұл түрі қарастырылмаған. Ол үшін тиісті заңнамаларға өзгеріс енгізу керек, дейді ғалымдар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысынан. Шығыс Қазақстанда тұрғындарға кене энцефалитінің алдын алуға орай егілетін иммуноглобулин препаратының қолда бар қоры таусылуға жақын. Денсаулық сақтау басқармасы өкілдерінің айтуынша, олар биыл жылдағыдай 15 литрге тапсырыс беріп алдырған екен. Алайда бүгінде одан бар болғаны 3 литрге жоқ препарат қалған. Себебі өңірде кене шағып, екпе салдыруға өтініш білдіргендер қатары артып кеткен. Олардың әрқайсына вакцина егуге мүмкіндік жоқ, дейді сала басшылары. Жалпы эпидемиологиялық маусым басталғалы бері 3200-ден астам адамды қауіпті жәндік шағып алған. Ал кене энцефалитін жұқтырған 15 адам тіркеліп отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе артық. Дегенмен мамандар маңызды екпенің тағы 651 дозасына тапсырыс беріпті. Егер қандай да бір шұғыл жағдай болса, біз әрине қарап отырмаймыз, көмек көрсете алатын жағдайдамыз. Ал қазір сұрап отырған бір реттік препарат мөлшеріне қашан қол жеткізетінімізді нақты айта алмаймын. Кене шағу оқиғалары жиі тіркелетін аудандарға өздеріне қажетті мөлшер жіберілді. Олар барлығын қолданды. Жахан жаңалықтары. Африкада коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 400 мыңнан асты. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының аймақтық өкілдері хабарлады. Аталған дерттен 10 мыңнан астам адам қайтыс болған. Індетті жұқтырғандардың дені оңтүстік Африкада тұрады. Онда 150 мыңнан астам адамнан COVID-19 анықталған. Естеріңізге сала кетсек, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметтеріне сәйкес, әлемде коронавирусты жұқтырғандар саны 10 миллионнан асып, 500 мыңнан астам адам қайтыс болды. Палестинаның Газа қаласында мыңдаған адам наразылық шеруіне шықты. Олар Иордан өзенінің батыс жағалауының Израильге берілуіне қарсы. Наразы халық жағалаулары мен плакаттарын желбіретіп, түрлі ұрандар арқылы жан айқайын жеткізді. Бұған дейін Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху ақш президенті Дональд Трамптың таяу шығысқа қатысты жоспарына сәйкес өзеннің батыс бөлігін қосу процесін 1 шілдеден бастайтынын айтқан болатын. Аумақтық 30% Израильдің тұрақты бақылауына берілмек. اليوم موحدة بكل أطيافه
Газаның барлық фракциялары бірігіп, бұл шешімге қарсы екенімізді айтқымыз келет. Басқыншылыққа төз алмаймыз, соңына дейін күресеміз. Бейжин Гонконгтағы қылмысқа қатысы бар күдіктілерді Қытай халық прокуратурасының шешімімен соттайды. Бұл туралы Қытай мемлекеттік кеңесінің Гонконг және Макао істері жөніндегі бас кеңесінің орынбасары Джан Сюами мәлімдеді. Сондай-ақ ол ұлттық қауіпсіздік туралы заңға қарамастан Қытай мен әкімшілік аймақтың полициясы және құқық қорғау органдарының жұмысы сараланатынын айтты. Жаңа заңның мақсаты бір елдің екі жүйесін қорғау. Заңның мазмұны бір ел екі жүйе шеңберінен тыс болмайды. Қазірдің өзінде оның тиімділігін болжай аламыз. Қытай билігі Гонконгтың ұлттық қауіпсіздігі туралы заң қабылдады. Бұл қаулы Бейжің билігіне әкімшілік аймақтағы кез келген үкіметке қарсы әрекеттерге немесе терроризм актісіне қатысты қатаң шаралар қабылдауына мүмкіндік береді. Алайда тұрғындар жаңа заң аймақтың автономды құқығын әлсіретеді деген ұстанымда. Гонконг халқы ұлттық қауіпсіздік туралы жаңа заңға қарсы. Наразылық акциясына қатысушылар Ванхай ауданына жиналып, заң жобасын жоюды және бір партиялық басқаруды тоқтатуды талап етті. Заң жобасы азаматтардың құқығын бұзып, бостандығын шектейді. 50 жыл бұрын Бейжің қарамағына өткен аумақта берілген уәде орындалмады, дейді ашулы халық. Наразылық білдірушілерді тарату үшін Гонконг полициясының күш қолдануына тура келді. Мүмкін болашақта біз миллиондаған адамдарды көшеден көрмейтін шығармыз. Бұл қазіргі үкіметті ұнатқандықтан емес, керісінше қорқынышта өмір сүріп жатқанымыздың дәлелі. Бірақ мен Гонконг халқы, әсіресе жастар полицияның тыйым салуына және ұлттық қауіпсіздік туралы жаңа заңға қарамастан күресуін жалғастырады деп сенемін. Бір кездері Қазақстанда әлемге әйгілі еткен қарғалы шұға комбинаты орналасқан ауылда қазіргі ахуал аяныштақ. Мөлдір бұлағы мен қайнар бастаулары бар елді мекен тұрғындары сапалы ауыз суға зәру болып отыр. Жақында ауылға су жеткізетін қосымша құбыр кесілген. Бұған наразы жергілікті тұрғындар ауыл әкіміне арыз шағым айтқан, алайда оған құлақ асқан ешкім жоқ. Ауыл тұрғындарының жанайқайын тілшіміз Алмас Садуақас тыңдап қайтты. Вот посмотрите. У меня бежит вода. Это вот так у нас бежит вода, видите? Вот посмотрите. А на четвертом и пятом этаже вообще воды нет. Зейнеткер Зоя Николаевна Қарғалдағы Майбұлақ ықшамауданында тұрады. Бұрын су тапшылығын сезбеген, қазір шайғаны туының өзі машақат қайналыпты. Өйткені ол тұратын көп қабат үйге ауыз су жетпейді. Ауылда орталықтандырылған су жүйесі болғанымен қысым әлсіз. Жығылғанға жұдырық демекші, өткен айда ауылды сапалы сумен қамтамасыз ететін құбыр кесіле бастады. Екі шақырымға жоқ бұл құбыр ескірсе де әлі де жарамды. Соған қарамастан құбырды құртпақ болғандардың әрекеті ақылға сыймайды, дейді ауыл ақсақалдары. Труба бітеліп қалса, немесе ана труба жарылса, бізге қосымша труба ауыз суға керек емес пе? Сол шырылдаған халықтың өршілге біз келіп, жанайқайын айтайық деп жиналып жатырмыз. Бізде адалдық жоқ бір, тәртіп жоқ екі. Халықтың мұң-мұқтажының бәрі шешілмей жатыр. Жерден қазылып қаңтарылып жатқан құбырлар әлі де жарамды. Алайда магистральдік құбырға Қарғалы акционерлік қоғамы иелік етеді. Басшысы халық наразылығына құлақ түрмейді, тіпті ешкіммен ақылдаспаған, түсіндіру шарасын өткізбеген. Ауыл тіршілігі үшін аса маңызды магистральдік су желісі арқылы тек Қарғалы ғана емес, Бекболат пен Ынтымақ ауылының тұрғындары да су ішіп отыр. Оны орынсыз кесу халыққа жасалған қиянат. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мына су үлестіруші бекеттің қазіргі жағдай осындай, мүлдем қараусыз, іші лас, тіпті сыртында есігі де жоқ. Ал бұдан тартылатын су қазіргі кезде ауылға баратын негізгі құбырға жалғанған. Бұған дейін дәл осы жерде қосымша құбыр болатын, бірақ оны кесіп алып тастады. Егер негізгі құбырдағы су қыстыгүні қататын болса, Қарғалы ауылында апатты жағдай болуы мүмкін. Екі құбыр Қарғалыны ғана емес, қосымша екі ауылды да ауыз сумен қамтамасыз етіп келді. Ол ауыл халқы аз болған күннің өзінде салынған. Қазір халық екі есе ұлғайды. Ел сапалы суға қол жеткізе алмай отырғанда біз барымыздан қараптан қарап отырып айырылып жатырмыз. Енді қосымша құбырды құртты. Апат болуы мүмкін. Болаттан жасалған берік құбырлары қазір нарықта жоқ. Ескісін табудың өзі қиын. Бағасы да арзан емес. Сондықтан олардың не мақсатта кесілгенін түсініпті. Ал құбырдың қазылған білмедік деген әкімдік жауабы мынадай.
сол бойынша біз жаңағы аудандық ішкі істер бөліміне хат жолдадық. Процессуалдық шешім қалай шығады, соны күтудеміз. 30 мыңнан астам халқы бар ауылда бұдан өзге де әлеуметтік мәселе жеткілікті. Ең бастысы мәдениет үйі, кітапхана деген атымен жоқ. Ал 1986 жыл салынып, құрылыс аяқталмай қалған ескі ғимараттың қазіргі үйіне қарап күйзелесіз. Кешкілік мұнда қаңғыбастар мен маскүнемдер жиналады. Жастардың қауіпсіздігіне алаңдаймыз, дейді тұрғындар. Бұл нысанда жекеменшік қолына өтіп кеткен, ал жаңа мәдениет үйінің жобасына жер бөлінгенімен, ол да жуық арада салынбайтын сыңайлы. Жалпы Қарғалы өзені бастауын Таудақ бұлақ пен Мөлдір қайнарлардан алады. Алайда өзен жағалауындағы жағдай жабырқаулы, тауда үйілген күл қоқыстан өзенде ластанып жатыр. Санитарлық тазалық мүлдем сақталмайды. Тәртіп пен бақылау жоқ. Қарғалы ауылының қазіргі кейпі міне осындай. Алмас Садуақас, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы облысынан. Алматы облысының Панфилов ауданындағы 10 шақты елді мекен ауыз су тапшылығын тартып отыр. Онда тіршілік нәрі жергілікті халыққа белгіленген уақытта ғана беріледі. Оның өзіндік себебі де бар. Өйткені аудан аймағындағы су құбырлары әбден ескіріп тозған. Оның үстіне электр қуаты қымбат. Су айдайтын станциялар қуат көзімен жұмыс істейді. Бұл мәселені қалай шешуге болады? Ардақ Айбарұлы тарқатады. Алматы облысының Панфилов ауданындағы 5000-нан астам тұрғыны бар Сарыбел ауылдық округін ауызсумен қамтамасыз ету жұмыстарына Ақбұлақ бағдарламасы бойынша 428 миллион теңге бөлінді. Тұрпан ауылының іргесінен тереңдігі 250 метрлік екі су ұңғымасы бұрғыланып жатыр. Бұл жерде екі резервуар болады, жерасты су қоймасы 220 кубтік. Одан 50 кубтік бағанағы вода башнямыз болады. 1 гектар жер қоршалып, биыл 90 айына дейін құрылыс аяқталады. Тұрпанның тұрғындарына ауыз су таңғы 8-ден 17:00-ге дейін беріледі. Ауылдағы әр үй суға ай сайын 500 теңгеден төлеп отыр. Жергілікті билік өкілдері мұның себебін электр қуатының қымбаттығына байланысты деп түсіндірді. Оның үстіне тереңнен су соратын құрылғы жиі істен шығып қала береді. Көшедегі құдықтарда су болмай қалған кезде жергілікті халық тіршілік нәрін алыстан тасып ішуге мәжбүр. Су болмай қалған кезде енді ол әкеп ішеміз, санатырдан мына жақтан каналдан алып ішеміз. Кәдімгі платина таудан келген суды ішеміз. Үйге кіргіземіз деп жатыр. Кіреді Құдай берсе, Алла берсе суымыз деп сеніп отырмыз жаңа жобаға. Бастоған құрылысы жобасының сәтті жүзеге асуын Сарыбел ауылдық округінің тұрғындары асыға күтіп отыр. Алдағы жылы Тұрпанда үйдегі су кіре бастайды. Бұл мақсатқа ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қаржы көзі қарастырылуда. Оған шамамен 160 миллион теңге қажет. Өсек су бөгеті күрделі жөндеуден өткен соң аудандағы 10 шақты ауылдың ауыз суды ашық су көзінен алуына мүмкіндік туады. Бұл жобаға қызығушылық білдіріп отырған инвесторлар да бар. 9 населенных пунктов. Осы канал арқылы 9 ауылға ауыз су апаруға болады. Біз бұл мәселені 10-15 жыл бұрын көтергенбіз. Бірақ қаржы тапшылығынан ол кейінге шегеріле берді. Инвесторлар карантин аяқталған соң ауылға келіп аталған жоба бойынша жұмыстануға әзір. Жоба сәтті жүзеге асса, Панфилов ауданындағы ауыз судың құны бірнеше есеге дейін арзандап, ортақ тариф белгіленер еді. Қазір әр ауылда әртүрлі баға қалыптасқан. Ауыз судың бір текше метрі үшін 174 теңгеден төлеп отырған ауылдар да бар. Бүгінде Алматы облысындағы елді мекендердің ауыз сумен қамтылу көрсеткіші 91%-дық межеге жетті. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Қызылордада бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында пластик құбыр шығаратын жаңа өндіріс ашылды. Құны 200 миллион теңге болатын кәсіпорында жерасты кабельдік және тамшылатып суғаруға арналған шлангілер шығарылады. Әзір күніне 3,5 тонна өнім өндіріледі. Дайын тауарға облыс саудандарынан өзге Шымкент пен Тараз қалалары тіпті Бішкектен сұраныс түсіп жатыр. Цехта пластик бұйымдар қайта өңделеді. Аптасына бір 60-70 тонна шығараламыз апта сайын. Бәрін ниянларымыз қозалған кезде. Қазір дәлін береме бір 12 адам жұмыс істеп жүр. Бәріні қозалған кезде бір 30-40 адамын көлемінде жұмыс істеп аламыз. Басқа да идеяларымыз бар. Бөлшектері болады. Осының фитингтері де шығаратын ойымыз бар. Сентабрьге қарсы аппараттар заказ бердік. 62 миллион теңге ақша алуға сондай семейді жасадық жобаның. Проценттық мөлшерлемесін субсидиялап берген үшін даму қорда тез арада жұмыс істеп осындай жақсы жоба шықты. Біз бұны шетелден емес, өзіміздің қазақ кәсіпкерлері жасап, өзіміз өнімізді қолданғанымыз қаншама елге де пайдалы, кәсіпкерге де пайдалы, мемлекетте салық жөнінен де көп деген осындай жан-жақты пайдасы көріп отырмыз. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып болсын.